Көпбалалы ана Әсия Сағиева кішкентай інжуді дүниеге әкелген соң омырау сүті тартылып қалғанын байқайды. Бұл оның 5-ші перзенті. 38 жастағы әйел дәрігерлерге өз мәселесін айтып, нәрестеге арнайы құрғақ сүт қоспасын алып қоректендіріп жүрген. Ал соңғы 2 айда балаға берілетін сүтті ала алмай қиналып қалғанын айтып шағымдануда. Смесь бізге бермей отыр поликлиника. Уже 2-ші ай, декабрь, январь кетті, сол жоқ. Сол смесьті мен өзім ақшаға алам. Декабрьде маған волонтерлар көмектесті. Маған смесь алып келді 10 пачка. Енді январь уже бітіп жатыр қазір. Ақша да жоқ смесь алуға. Сол сүтті беріп жатырмыз. Кәдімгідей сүт. Денсаулық сақтау басқармасы құрғақ қоспалы балалар сүті тек ауыр дертке шалдыққан, қан ауруы, қатерлі ісік, жүйке және жүрек талмасы, бүйрек пен туберкулез ауруларына шалдыққан бірқатар санаттағы аналардың сәбилеріне берілетінін мәлімдеді. Балаларға арналған тағамдар бірыңғай дистрибьютордың тізіміне кірмеген себептен денсаулық сақтау басқармасы, денсаулық сақтау министрлігінен хат алынды. Биылдан бастап балаларға арналған тағамдар қалалық және аудандық поликлиникалар арқылы сатып алынады. Бүгінгі күні сатып алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қамтамасыз етіледі. Сатып алу жүйесіне биылдан бастап өзгеріс енгізілген. Министрліктің бұйрығына сай енді аталмыш мәселемен СК фармация мекемесі айналысатын болыпты. Ал қазір туындаған тапшылық мәселесі уақытша қиындық деген мамандар оны шешуге уәде етті. Эльмира Рахмешова, Мирболат Жагиппаров, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.